Жалпы денсаулық сақтау саласының сапалық деңгейін көтеру әрине мамандарға байланысты, сонымен бірге әлеуметтік қолдауға да тікелей қатысты деп оны өзіңіз айтып отырсыз. Сондықтан қазір денсаулық сақтау министрі Ажар Ғинаятқызының баяндамасынан кейін де тағы сұрақтар туындайды. Мәселен, біздің қолымыздағы анықтамалық деректерге сүйенсек, өткен жылы, яғни 21-ші жылы медициналық оқу орындарының 606 түлегі жолдама бойынша өңірлерге жіберілген. Алайда тиісті көтерме жәрдемақылар, бюджеттік кредиттер және өзге де әлеуметтік қолдауды сол түлектердің жартысы да алған жоқ. Мәселен, Алматы облысында медициналық кадрлар тапшылығын 216 адам деп көрсетіледі. Осындай жағдайда сол өңірге барған 105 түлектің тек 18-іне ғана әлеуметтік қолдау шаралары көрсетілген. Түркістан облысында да дәл осы сияқты 200 маман жетіспейді деген дерек береді. Сол елге зор үмітпен барған 114 түлектің тек 22-сіне ғана әлеуметтік қолдау шаралары жасалған. Меніңше, министрдің баяндамасында да осы өңірлерде осы жақ ашық айтылуға тиіс деп санадым. Осыған байланысты Алматы және Түркістан облыстарының әкімдіктеріне мынандай сұрақтар туындайды. Мұндай орын алып отырған жағдайдың себептерін қалай түсіндіресіздер және кадр тапшылығы мәселесін қалай шешуге болады деп ойлайсыздар? Сіздердің пікірлеріңізді тыңдағымыз келеді. Алматы облысы Тұрлаш Пләзат Махатұлы. Сәлеметсіздер ме, құрметті депутаттар, құрметті әріптестер. Арасында да өкінішке орай бүгінгі таңда жаңағы дәрігерлер мен орта медицина қызметкерліктердің тапшылығы бар. Енді бұл жағдайды әсіресе ауыл жерлерде мемлекеттік қызметкерлерге жағдай жасалу керек, ол үй мәселесі шешілу керек. Енді қазір бүгінгі таңда мысалға резидентура гранттарына 23 жылдан бастап 70%-ке дейін ұлғайылып жатыр. Енді 2023 жылға қарай медицина қызметкерлерінің жалақысы экономикадағы орташа жалақыдан 2 есеге арттыруда. Енді басқа да қазір енді бөлініп шығып жатырмыз. Бюджеттің мүмкіндігіне қарай үй мәселелері, жаңағы пәтер мәселелері де қарастырылуда. Жалпы енді осы мәселелерді біздің ойымызша үнемі бақылауда ұстау керек. Түркістан облысы әкімінің орынбасары Сәбитов Арман Сәбитұлы. Саламатсыздар, құрметті депутаттар. Денсаулық сақтау басқармасының бастығы басшының Марат орынбасарлы Арман Сәбитұлы Қазақстан Республикасы премьер-министрінің жиналысына қатысып отыр. Бізде 113 адам келу керек еді, 77 адам ол жекеменшік мекемелер частныйларға жолдама берілген. 113 адам 48 бойы жұмысқа орналастырды. Қалған 45 адам ол резидентураға түскен. Енді қалған 25 адамды келмеген, ол қазір анықтап жатырмыз. Ары қарай жұмыс жасаймыз.